Менің сақтаушым. Қызбелден біз тура Орынборға тарттық. Нағашымның айтуынша, бұл ара жалпайып жатқан кең жазық. Оны кіші жүздің Жағалбайлы, Жаппас аталатын рулары жайлайды. Жүретін жөніміздің аты жазының даңғалы. Бұдан 200 жылдар бұрын кіші жүздің Әбілхайыр хан бастаған билері Орынборға барып, Россияға бағындық деп ант берген. Сонда Арғын руынан шыққан Жазы би осы Орынборға осы бетпен бастап апарып, салған сүрлеуі Жазының жолы атанып кеткен екен. Біз өз аттарымызды тынықтыра, Жолшыбайға сирек елден ала отырып, Орынборға жарты айдың шамасында жеттік. Біз жүріп келе жатқан мезгіл жаздың ыстық шағы болғандықтан, Жолшыбайға шөл даланы ел мекендемей, маңайдағы не көлі, я өзені бар жерлерге немесе жер астының сулары жақыннан табылатын тұстарға бытырап кеткен екен. Ол елдер жазы жолынан бұрыс және аралары алшақ болғанмен ас ішіп ылау алып отыру үшін біз амалсыз бұрылып соғып отырдық. Алшақ елдердің арасында керіліп бос жатқан мынау, бетегесі жүндес түйенің шудасындай үйса өскен оты не деген мол жер. Осынша құнарлы жерді Құдайының судан тартуай. Нағашыма осын айтсам, сусыз жердің отарам деген осы, шырағым дейді қояды. Құдықты тереңнен неге қазбаған бұл араның елі десем, тегі, бұл маңайдағы жер астының суы тым тереңде болу керек деп жауап береді нағашым. Олай дейтінім, суды ең іздегіш, құдық қазғыш ел орыс қой. Ішкі Русия аталатын тұста егістік жер өте қат. Жердің тарлығынан олар бұзауында арқандап бағады. Бұл сияқты мол, құнарлы, бос жатқан жерді осы даланы 200 жылдан бері ерсілі-қарсылы кезген орыс көрмей жүрген жоқ. Көре тұра қоныс салмай келген себебі қанша терең қазғанмен су шықпауын білгендіктен ғой деймін. Кең даланың ұзақ жүрісі қажытқан біздің көзімізге әлден уақытта алыста мұнарда көгерген белес елестеді. Бұл не? деген сұрауыма. Жайық өзенінің аңғары деді нағашым. Арғы беті биік жарқабақ, бергі беті сай, қалың тоғайы сайларды бойлай өседі. Жайықтың алыстан мұнартқан жағасына біз бірер күнде әрең жеттік. Міне бұл өзен. Туған өлкенің жер суын қаншама жақсы көрем дегенмен, біздің арадағы ең тәуір деген торғай, аңғары мен арнасының кеңдік жағынан да, суының ені жалпақтық, түбі тереңдік, дәмі тәттілік жағынан да, саясына өскен қалың тоғайының жынысы қалыңдық жағынан да, қырына өскен бетегесімен ойына өскен өлеңді жоңышқасының қоюлық және көркемдік жағынан да жайықтың садағасы кетсін. Суының молдығы бұдан артық болмаса кем түспейтін, дәмі де осы сияқты Сырдария да жайыққа теңе салмайтын сияқты. Ең алдымен сырдың суы сап-сары лай, жайықтың суы мөп-мөлдір тұнық. Сыр жағасына сирек өсетін жиде, жыңғыл, шеңгел сияқты ағаштардың маңына жолап кетсең, тікендері денеңе қадала қалады. Жайықтың жағасында аспанға таласа өскен үйеңкі, терек, қайың сияқты бұтақтары кең тармақты, жапырақтары қалың, бойлары биік ағаштардың жанына жақын бару былай тұрсын, үстіне өрмелеп шықсаң да, семіз аттың үстіне мінгенде денең аса бір жұмсақ ләззат алады. Осындай тамаша өзеннің жағасында туып өсу адамға қандай рахат. Жайықтың қалың тоғайын аралай, ағаш арасына өскен бүлдіргендерін теріп жей, демді рахатпен ала отырып, біз бірер күнде Орынбор түбіндегі өлкеге де жеттік. Бұрын бұл арада аттылы, жаяулы адамдар жүретін көпір болады екен. Соғыс кезінде Амангелді отрядынан қорыққан ақтар ол көпірді қиратып, қазір су ішінен сорайған сирек діңгектері ғана көрінеді. Одан әрірек бүркітке жайған тор сияқтанып темір жолдың көпірі тұр. Нағашымның айтуынша, ақтар оны да қиратқан екен. Кейінгі жылдары Совет үкіметі түзетіп апты. Жайықтың теріске жақ биік жағасына орнаған Орынбор қаласының көшесіне біз мезгіл қарауытыңқырай бастаған шақта кірдік. Ең алдымен өзеннің биік жағасы маған тау сияқты көрінді. Қаланың үйлерінен алған әсерім, бұған дейін көрдім деген биік үйлерім мына үйлердің қасында түйе қасындағы есек сияқты. Нағашым тұратын үйге біз әлдене қараңғы көшелерді аралап кеп түстік. Жабық қақпаның алдына біздің тарантас салдырылай кеп тоқтай қалғанда, ішкі жағынан әлдекім қақ жарылатын қақпаны кеңде аша бастады.
Қораға кірген біз тарантастан түсіп үлгіргенше екі қатар үйден әлдекімдер жүгіріп шығып, нағашыма шүйіркелесе амандаса бастады. «Оу, қонағымызды да ұмытып кетпеңдер», деді нағашым мені қолымен нұсқап. «Мынау жиенге де амандасыңдар». «Қайдағы жиен?» дегендерге нағашым жауап беріп жатқан шақта: «Аманбысың қарағым», деп орысша киінген сұңғақ бойлылау әйел өзгеден бұрын қолымды алды. «Тәслима деген нағашы жеңгең», деп таныстырды Жақыпбек оны. Үйден шыққан адамдардан озып кеп мойнына асыла кеткен, етегін дөңгелете қырыққан, шашы желпеңдеген кішкене қызды жерден көтеріп ап құшағына қысқан нағашым мен Тәслимаға қолдасқаннан кейін: «Гуляжан, сен де амандас жиеніңмен», деп еді. Кеудесіне жабысқан қыз маған таңдана қарады да бауырына жабыса түсті. Амандық саулықтан кейін көпшілікпен бірге үйге кірсек, нағашымның пәтері жоғары қабатта екен. Әлденеше бөлмесі бар сияқтанған бұл пәтердің кеңірек бір бөлмесіндегі столға дастархан жайылып, толып жатқан тамақтар және аздап арақ-шараптың бутылкалары қойылыпты. Жиналған адамның саны әуелі аз еді, лезде көбейіп, столдың маңына әрең сиярлық болды. Мұндай жағдай менің әлі көрмеген дүнием. Сондықтан жайға ғана шыдадым да, басым ауырыңқырады деген сылтау қып, тыйышталатын орын сұрадым. Тәслима мені үйдің түкпір жағындағы әрі кішкене, әрі жасаусыз қараңғылы бөлмеге қойған. Тысы түтелген ескі диванға келіп орналастырды. Ұзақ уақытқа дейін туған өскен жердің, ауыл үйдің, жақындардың, әсіресе бәтестің бейнелерін көз алдыма келтіріп жатқанда қалай қалғығанымды білмей қаппын. Ертеңіне нағашым мені қала аралатпақ болып еді, мен ол кісіден мектепке алып баруын өтіндім. «Біз баратын оқу орнын үлгілі тәжірибе мектебі деп атайды», деді нағашым, үйден көшеге шығып аяңдай басқан шағымызда. Ол ең алғаш осы қалада өткен ғасырдың орта кезінде русско-киргизская школа деген атпен ашылған мектептің үйінде. Школаның алғашқы шәкірттерінің бірі өзіңе мәлім Ыбырай Алтынсарин деген атаң. Содан бастап революцияға дейін жасаған бұл школа кіші және орта жүз қазақтарының талай ұлы мен қызына білім берді. Мен де алғашқы білімді осыдан алғам. Революция жылдары жабылып қалған бұл школа Қазақстан автономиясы құрылғаннан кейін тағы ашылды. Үкіметтің бұған үлгілі тәжірибе мектебі деген атты беруіне себеп, қазақтың соңғы 2 жылда жинап алған панасыз балаларына жақсы оқып шығуына ерекше жағдай жасалған. Бұдан 150 жылдар бұрын осы Орынборда Орыс патшасы 2-ші Екатеринаның оң көзі князь Неплюев деген адам тұрған. Үлгілі тәжірибе мектебіне сол князьдің әлденеше үйден құралған салтанатты кең сарайы берілген. Мектепте 450-дей бала болу керек, олардың оқитын да, тамақтанатын да, жататын да жері сол сарайдың үйлерінде. Мектеп бастығы Қаржау деген жігіт. Фамилиясы Мұздыбаев. Бізге көңілдес және тілектес жігіттердің біреуі. Алашордашылардың біреуі болар деп қойдым ішімнен. Бірақ ол ойымды нағашыма айтпады. Өйткені өзі Алаш партиясы бастаушыларының бірі бола тұра бұл сөзді кідің алады. Неплюев аталатын көшемен жүріп отырған біз оң жақ қатардағы биік, салтанатты, есігінің алдында жылтыр тастан жасалған, шөгіп жатқан 2 арыстаны бар үйдің қақпасына кеп кірдік те, қора ішіндегі тікшілдеу бір қабат үйге бардық. «Кеңсе осында», деді нағашым. Ол үйдің есігіне таяна. Үйдің ортасын қақ жарған тарлау коридормен ілгері сұғынған біз, әріректегі есікке кірсек, кеңдеу бөлмеде кескін кейпі қалмаққа ұқсаған, жоғарғы ернінің үстіне шашырай, қылдары ұзын, көмірдей қара селдір мұрт шыққан, толықшалау орта денелі, үстіне сары мауыттан тіккен гимнастерка киіп, белін жалпақ қайыс белбеумен қынай буған, шалбарының балағын етігіне сұққан, мұқыл тұмсық, биік өкше, қара сары түсті етігін жылтырата тазалаған, шамасы 40-тарға келген-ау деп мөлшерлейтін адам, үстіне қызыл шұға жапқан столға таяна отырып, әлдене қағаздарды шұқшия жазып отыр екен. Есіктің сықырынан басын көтеріп қалған ол: «А, жақа», деп орнынан ұшып тұрды да «Ассалаумағалейкум» деп бізге қарай жүрді. Ол адамның қолын сілке ұстап амандасқаннан кейін: «Оқуға әкелем деген жиенім мына бала», деді нағашым мені қолымен нұсқап. «Бәрі келді, жақсы болған. Аманбысың қарағым», деп танымайтын адам қолын ұсына бергенде: «Мектеп бастығы Мұздыбаев Қаржау жолдас», деді нағашым.
Бізді столының маңына отырғызған Қаржау есікке қарай барды да кілтін ішінен жауып ап қасымызға кеп отырды. Жиенім осы, деді нағашым тағы да. Аты Бүркіт, фамилиясы Жәутіков. Әкесін көрмегеніммен естуім бар ғой, деді Қаржау, маған жылы ұшыраған кеспінен қарап қойып. Біреудің еркі өскен баласы, деп жалғастырады нағашым сөзін. Әкесінің мұсылманша да, орысша да ептеп оқығаны бар, және балаларын да оқытуды жақсы көретін кісі. Бірақ аумалы төкпелі заманның шатағынан мына бала жасына лайықты мөлшерде оқи алмай қалды. Әсіресе орысшаға шорқақ. Егер арнаулы сабақ қосса, тез алып кетерлік қабілеті бар бала. Ол қиын жұмыс емес қой, дейді Қаржау. Біздің үйде тұрып оқыр, дейді нағашым. Сабақ кезінде ғана және қосымша сабақ алар шағында ғана бұнда келіп жүрер. Ол ықтияр өздеріңде, дейді Қаржау. Мектептің үйлерімен қазір таныстырамыз ба, кейінірек пе? Қазір көрсесек те болады. Онда жатақханадан бастайық, дейді Қаржау орнынан қозғалып. Қора ішіндегі биіктігі 2 қабат, тұрқы ұзын, қызыл кірпіштен салынған үйді Қаржау бізге Неплюевтің қызметкерлері тұрған деп таныстырады. Ішін аралап көрсек, кең бөлмелері түгелімен әр түсті өте сәнді өрнекпен боялған екен. Әр бөлмеге мен ауылдың кедейлері түгіл байларында да кездестірмеген жарқырау кроваттар қойылған. Олардың үстіне әппақ сүттей матамен тыстаған жастықтар, таза төсек орындар тасталған. Әр кроваттың аяқ жағында әппақ орамалдар. Әр кроваттың бас жағына кішкене столшалар қойылып, үстіне кітаптар жиналған. Сия сауыты, қалам, қарындаш сияқты нәрселер қойылған. Әр бөлменің төбесінде мен өмірде көрмеген салпыншағы көп шамдар. Бұлар ұлдар жататын бөлмелер, деді Қаржау. Енді төмен түсемізде басқа есікпен қыздардың бөлмесін көреміз. Мақұл, дедім мен. Нағашым үндемеді. Тегі ол ыңғайсызданып қалды ғой деймін. Өйткені елден аттанарда Бәтестеде ерте кеткім келген маған Орынборда оқитын қазақ қызы жоқтың қасы деген еді ғой ол. Қаржаудың қыздар бөлмесі деуі сол өтірігін шығарып берді ғой. Нағашымның ыңғайсыздануын абайлағанмен ұяла түссін дегендей, қанша қыз оқиды, дедім Қаржауға. 93 биыл 30-дан астам қосылатын түрі бар. Бәрі де қазақ қызы ма? Бұл мектепте басқа ұлттан барлығы 20 шақты ғана бала бар. Олар да қазақ тілінде оқитындар. Үйлерін көрейік, деді бұл кеңесте әрі сөз қылғысы келмегенмен нағашым. Қыздар бөлмесінің сәні ұлдар бөлмесінен әлде қайда артық екен. Жатақханаларда аралап болғаннан кейін нағашым екеуміз пәтерге қайттық. Жолшыбай келе жатып, осы совет өкіметін кейбіреулер жамандағанмен, дедім мен нағашыма. Бұл сөздер оның қытығына тиерін біле тұра әдейі айтып. Көп нәрсені әлі істеп үлгірмегенмен, үлгірген кейбір істері керемет-ау нағашы. Бұл сөзі ұнамағандай нағашым маған қабағын шыта қарап қойды. Мен онысын аңғармағандай ойыма келген сөзімді жалғастыра бердім. Айқын бір мысалы, біз жаңа көріп шыққан мектеп. Сіз маған патша өкіметі қазақты 200 жылдай биледі дедіңіз. Сонша жылдың бойында қазақ балалары үшін осы сияқты бірде мектеп салмапты ғой, марқұм патшалар. Нағашым рас деп айтар деген оймен кескініне қарасам, басын төмен тұқыртқан қалпынан көтермеді, үндемеді. Енді міне қараңызшы, дедім мен, нағашымның ұнатпауын көре тұра ойыма келген сөзімді аяқтайын деп. Жылдың ішінде совет өкіметі қазақ балаларының оқуына қандай тамаша жағдай жасаған. Нағашым жауап қайырмады. Екеуміз біраз уақыт үнсіз жүріп кеттік. Аздан кейін, нағашы, дедім мен. Әу, деді ол кескініме қарап. Әлгі Қаржау деген кісі бұрын не қызметте болған? Бұрын учитель. 18-ші жылы Ойыл қаласында Алаш полкі құрылды, сонда аз уақыт офицері болды. Соғысқа қатынасты ма? Оның саған қажеті қанша? Деді нағашым ұнатпаған дауыспен. Нағашым үйінде мен 4-5 күн болдым да жатақханада тұруға лұқсат алдым. Өйткен себебім, үлгілі тәжірибе мектебіне бірнеше рет барып, ішкі өмірімен танысып көрсем, құралыптас балалардың білімі де, тәрбиесі де менен әлде қайда озық жатыр. Солардың ішіне араласа оқымасам, қуып жете алар түрім жоқ. Алғашқы уақытта ол балалармен бір партада отырып оқу маған қорлық сияқты болды. Әсіресе орыс тілінің сабағынан. Бірақ бұған мен қапа болмай, озықтармен теңдесуге тырыстым. Оныма жағдай да болды. Нағашымның өтінішімен Мұздыбаев маған орыс тілінен класстан тысқары сабақ оқытатын учитель берді.
Жасы сол жылы 50-дің 5-еуіне шыққан бұл адамның өмірбаяны қызық болып шықты. Өткен ғасырдың басында қазақ балаларын базарға шығарып сату жайында патша үкіметінің әмірі болған екен. Осы саудаға менің учителім де түсіп, әке-шешесінен кішкене күнінде жетім қалған оны әлдегім Троицкінің қаласындағы базарға шығарып сатады. Бағына қарай оны Анцуфеев дейтін баласы жоқ орыс офицері сатып алады. Оның аты Антон Иванович екен. Сатып алған баласына ол өз атын қойып, менің учителім Антон Антонович Анцуфеев болып кете береді. Антон Иванович Антон Антоновичті жақсы тәрбиелеп оқытады. Ақыры Харьковтегі учительдік семинарияны 21 жасында жақсы бітірген оны асырап алған әкесі задың қазақ, қазаққа қызмет атқар дейді де, Орынбордағы орысша қазақша аталатын школаға учитель қып жібереді. Содан бері осы школадан табан аудармай қызмет атқарып келе жатқан Антон Антоновичті бүкіл школа аса құрметтейді екен. Қай елден шыққанын, әке-шешесінің аты жөнін ол бүгінгі күнге дейін білмейді. Қазақ тілін ол осы школаның қабырғасында үйреніп жақсы білген. Фамилиясы мен атын өзгертпеген, партияда жоқ. Антон Антоновичтің оқыту әдісінің шеберлігінен бе, әлде тың жерге сепкен егіннің жақсы өнуі сияқты менің тың басыма тез оралы қалды ма, тіпті шапшаң үйрене бастадым. Жаңа жылдың басына дейін мен орысша доп-дұрыс жаза білетін, тәп-тәуір сөйлей білетін халге жеттім. Уақытымның көпшілігін сабақты меңгеруге жұмсағанмен, қол босаңқыраған шақтарда қала қыдырып, тұрмысымен, әсіресе оқу орындарымен танысып қоям. Бұл қалада кино, тино, бино деген аттармен 3 институт ұйымдасқан екен. Олардың толық аттары Қазақ педагогика институты, Татар педагогика институты, Башқұрт педагогика институты екен. Қалжыңдағысы келгендер бұлардың бәрін қосып атағанда 3 но деп атайды екен. Әр институтта 3-400-ден шәкірт оқиды, бәрі де ересектер. Орынборда Совет партия мектебі, жұмысшылар факультеті, әскерлік училище, милиция школасы аталатын тағы да 4 мектеп бар екен. Оларда да ересектер оқиды. Қайсысының болса да оқушылардың көпшілігі қазақтар. Аталған оқу орындарымен таныса келе, мен біздің елдің де біраз жігіттерін таптым. Олардың ішінде менің көзіме түскен ерекше ұшырап, туған ағамдай араласып кеткені Нұрбек Қасымов деген жігіт. Оның әкесі Қасым бізге қоңсы кедейлердің бірі болатын. 16 жылдың дүрбелеңі басталғанда осы Қасым көтерілісшілерге қосылып кеткен, соғыста оққа ұшқанын білетін. Нұрбек Қасымның жалғыз баласы, менен 5 жас үлкен. Кішкене күннен ол әнші, домбырашы аталып пысық болып өскен. Міне сол Нұрбек өткен жылы Орынбордағы 3 жылдық милиция школасына келіп кіріпті. Ұзынша сидан бойлы, ашаң көркем өңді жігіт болып өскен ол, балалық шағындағы домбырашылығы мен өлеңшілігін үдетіп, Орынборда ұйымдасатын қазақша ойын-сауықтарда ән айтады екен. Оның ерекше сүйіп айтатын әні Майра болғандықтан, жұрт оны Майра деп кеткен. Кейбіреулер оны Нұрбек десең білмейді, Майра десең біле кетеді. Әкесі жауласқан адамның бірі бола тұра, алғаш жолыққаннан бастап-ақ, ол менің шешеден бірге туған бауырымдай болып, екеуміз күн сайын жолықпасақ тұра алмауға айналдық. Милиция школасында Найзабек Самарқанов дейтін тағы бір жігіт кездесті. Бұл да біздің елдікі. Жасы 30-дың ордасын алып қалған. Бет сүйегі шығыңқы қалың бетті, қайқылау мұрынды, шықшыт жағы көтеріңкілеу кеткен қитықтау көзді, қара сұр кескінді, түсі суық бұл жігіт, ұзын, қалың қара мұртын еркіне жібергендіктен түрі тым ұсқынды болып кеткен. Бұл да Амангелді отрядында болған адам. Сондықтан менің әкеммен күні бүгінге дейін өшеген. Нұрбекке барған бір шағымда менің кім екенімді білген ол, "Бұ қасқырдың бөлтірігі де келген екен ғой" деп, кескініме одырая бір қарады да басқа тіл қатпады. Оның бұлай қарауы маған қымбатқа түсе жаздады. 24 жылдың көктемі жақындай, үлгілі тәжірибе мектебіне тазалау жүреді. Жасырынып жүрген байлардың балалары шығарылады, мұғалімдердің де жат пікірлері қуылады деген қауесет естілді. Ол сөз расқа айналып, аз күнде тазалау комиссиясы келіп те қалды. Бастығы Қазақстан облыстық партия комитетінің 2-ші секретары Абдулла Асылбеков. Бұл адамды мен сыртынан ғана көріп жүретінмін. Ортадан биігірек толықтау денелі,
Қарап жүр суық кескінді Асылбековті нағашым төңірегіндегі жұрт Қазақстанда Октябрь революциясына, азамат соғысына араласып, Совет үкіметінің құрушылардың бірі, өзі буржуйларға, оның оқыған өкілдеріне, әсіресе алашордашыларға мейлінше мейірімсіз десетін. Арасында да солай боп шықты. Комиссия келе сала мектеп директоры Мұздыбаев Қаржауды қызметінен қуып, орнына Қазақстан комсомол ұйымының секретары Ерғали Алдоңғаровты тағайындапты. Анығын енді ғана естісек, Мұздыбаев Алаш полкындағы ең қаншер адам боп, Қызыл армияның қолға түскен адамын тірідей тураған. Бұл мектептің мұғалімдігінде Қаржаудан басқа да бірнеше алаш ордашылар бар екен. Олардың біразы сынға қалып, кейбірі босатылыпты. Оқушылардың ішінде де нелер ірі байлардың, алаш ордашылардың балалары бар екен. Ол кәпірлердің көбі тізімге панасыз бала болып жазылады екен. Мені де Қаржаудың солай жаза салғаны бар. Сондықтан бөрік алыспақ ойналса, таздың арты қыпылдар дегендей, менен басқа панасыздардың шын сыры жария бола бастаған шақта, жанды қояр жер іздеп саса бастадым. Нағашыма барсам, менен саған жәрдем жоқ. Өйткені анау Асылбеков деген барып тұрған әшәді, яғни мейірімсіз. Ол түсінігі болмаса, оған сөз өткізу қиын. Қазақшылықта жұмысы жоқ, принципиальный большевикпін деп отырады. Әкеңнің кім екенін білсе, сені де мектепте қалдырады дей алмайым дейді. Мен не істеймін десем, шыда, тәуекел, бағыңнан көр дегеннен басқаны айтпайды. Суға кеткен тал қармайды дегендей, нағашымнан тиер қайыр жоғын көремде, қармайтын тал іздеймін. Сонда уайымым шеті шегі жоқ тасқын сияқтанса, оған тұншығуға айналған менің көзіме қалқыған жалғыз тал Еркін Ержанов сияқтанады. Бірақ ол менен қазір өте алыста, қол жетпейтін жерде қалқыған тал. Оған айыпты Еркін емес, өзім. Мен Орынборға келсем, ол экзамендерінен өтіп, совпарт школаларға орналасып та үлгерген екен. Бұрын бір рет жылы ұшырағанын көргенмен, Орынборда алғаш оған жанаса бастап ем, онымды біліп қойған нағашым жатты да ұрысты. Жылы ұшырауы өтірік, деді нағашым. Онысы әкеңмен араңа от жағудың амалы. Сөйтіп араларыңды ажыратып алады да, әрқайсыңды жекелеп төмпештейді. Бай атаулыға қаны ұйымайтын адам, әсіресе сенің әкеңе. Оның жақсылығынан үміттенгенше, аспандағы жұлдыздың алақанына түсуінен үміттен. Есің барда етегіңді жап дегендей, қақпанына түспей тұрғанда тарт бойыңды одан. Түсе қалсаң, шыңғыртып отырып жейді. Осы сөзден кейін Еркіннен бойымды тарта бастағанмен, біраздан кейін маңына жолау түгіл көшеде кездесе көрмеген боп өтіп кетуге айналдым. Онымды аңғарған Еркін бірден Нұрбекке: "Бұ несі байғұс баланың? Өз басының менен көрген қиянат жоқ еді ғой. Оқудан шығартайын десем, оп-оңай қоймаған. Жас бала, қайтем оны істеп" депті. Оны естіген нағашым: "Айттым ба, сақтап жүрген пәлесі бар" деп. "Көрерсің, түбінде сені осы оқудан шығарады" деген. Мектепте тазалау жұмысы жүріп жатқан шақта оның жұмысына араласы бар біреу: "Сенің үстіңнен де материал бар көрінеді" деді маған. "Кімнен екен?" дедім мен жүрегім зырқылдап. Оншасын абайлай алмадым. "Әрине Еркіннен" деген ой кеп кетті маған. "Біліп бер" деп өтіндім танысымнан. "Жарайды" деді ол. "Егер Еркіннен болса, қапысын тауып оны да өлтірейін, өзімді өлейін" деп бекіндім. Мені ойым алдады. Арыз бара рас екен және әкемнің жайын мейлінше толық жазған, ал қол қоюшы Найзабек Самарқанов. "Өзі жазбай Самарқановқа жаздырған ғой" деді нағашым бұл хабарды естігеннен кейін. "Адал, арамын материалы қаралғанда көрерміз." Үстінен арыз бар адамды комиссия жекелеп шақыратын. Кей қуанып, кей жылап шығатын. Бір күні осы кезек маған да келді. Ертең шақырыласың деген секундтан бастап, комиссия алдына барған секундке дейін мен ұйқы күлкі көрген жоқпын. Іңірде маған жаман ойда келіп кетті. Бәрібір шығарат деген сенгенмен, қапыда пышақ сап алмақ боп, көшеде Еркіннің жолында тостым. Ретті жерде ол кездесуін кездесті, бірге оқитын серіктерінің қоршауында өтіп кетті. Одан үміт үзгеннен кейін, жайықтың ойығына кетпек боп қасына да бардым. Бірақ әлденеше рет оқтанғанмен жан шіркін тәтті боп құлай алмадым. Сөйтіп тұрғанда жақсылықта елестей қалған сияқтанды. Комиссия өткен күні бірер байдың баласын қалдырыпты да. Ендеше менің қалуым да мүмкін емес пе? Осы үміт мені жетектеп, жайықтың мұзынан биік жағасына шығарды. Сол арада Нұрбек Еркінге жақын кісінің біреуі соның неге жұмсамайсың сөйлесуге деген ой түсіп кетті.
Осы ой жетектеп, милиция школына барып ем, кешкі тыныс басталғандықтан күзетші кіргізбеді. Таңертең қатынаспақ болдым да жатақханама келдім. Ол түнді көрер көзбен өткіздім де Нұрбекке бармақ боп таңертең тысқа шықтым. Біраз жер жүргеннен кейін кежегем кейін тарта қалды. Онда қойым, қайтем, кісі сап жалынып. Бір тәуекел. Шақырған мезгілде комиссияның бөлмесіне кірсем, Асылбековтың қасында еркін отыр. Жүрегім тағы да зырқата қалды. Бөлмеге сәлемсіз кіріп, босағаға тұнжырап тұра қалған маған Асылбеков қалмақы қиықтау үлкен көзін түйілдіре қаратты. Фамилиясы, деді комиссияның біреуіне. Жәутіков деп қалды еркін анадан бұрын. Сен айтқан бала осы ма? Деді Асылбеков еркінге. Осы, деді ол. Ішімнен қыларыңды қылып тынып отырсың ғой деп ойлап қалдым еркін туралы. Асылбеков маған жүзін жылта қаратты. Сөзсіз шығарып жіберетін кісінің баласы екенсің, шырағым. Жаныңды мына еркін Ержанов алып қап отыр. Бар, оқи бер, деді. Қуанғаннан еңіреп жылап жіберіппін. Жасқа булыққаным сондай, Асылбеков пен еркінге көмекейіме келіп тұрған алғысымды да айта алмай, жылаған даусым қатты шығып кететін болған соң, екі алақаныммен де бетімді басып шыға жөнелдім. Сонда көкірегімде кеткен сөз, міне қайда менің сақтаушым. Өкпелеу. Ар жағында еділдің көрдім сені. Қайық қылып сырғаңды өткіз мені. Қайық қылып сырғаңды өткізбесең, хордың қызы болсаң да көрмен сені. Халық өлеңі. Менің ол жылғы оқуым жақсы аяқталды. Соныма риза болды ма, әлде басқа бір себебі бар ма, нағашым мені өзімен бірге Қырым жарты аралына күзгі оқу басталғанша саяхаттап келуге шақырды. Бұл арада айтатын сөз, нағашымның үйіне жиі баратын мен оның аса ақшалы адам екенін аңғардым. Сонша ақшаның қайдан түсетінін білгім кеп сұрасам, гонорар дегенді естуің бар ма? Деп жымияды ол. Орысша тілге тәп-тәуір боп қалды дегенмен, мына сөздің мағынасын біле алмасам, баспасөзде шыққан жазуыңа алатын еңбек ақы, деп түсіндіреді нағашым. Мен жазған кейбір оқу құралын көріп жүрсің ғой. Әрине, өзімізде оқып жүрміз ғой кейбіреуін. Сонда қалай төлейді оған қаламақыны? Кітапқа емес, баспа табаққа төлейді. Ол не сөз? Дағдылы кітаптың 16 беті бір баспа табақ, 32 беті екі баспа табақ. Солай өрбей беріп кітаптың қалыңдығына қарай әлденеше баспа табақ болып кетеді. Түсінікті. Сонда баспа табағына қанша аласыздар? Черванецпен 50 сомнан 70 сомға дейін. Мысалы, сіздің қира аталатын кітабыңыз неше баспа табақ? 10-ға жақын болып қалар. Биылғы шыққан барлық кітабыңызды қосқанда 30-ды еңсерер, дейді нағашым жымия түсіп. Нағаш-ау, деймін мен таңданған дауыспен. Бірнеше баспа табағы бар кітап дүниенің ақшасы болып кетеді ғой онда. Олай дейтінім, Совет өкіметі шығарған ақша алғашқы жылдарда құнсыз болып келіп, 1923 жылдың басынан червонец атты қағаз ақша шыққаннан кейін аса қымбаттап, Орынборда бұрын пәлен мыңға ала алмайтын бір қой 5 сом, бір сиыр 20 сом болып қалған. Ауылдан аттанарда әкем қалтама червонецпен 100 сом салған. Орынборға келгеннен кейін 100 сомның 83 сомына мен ұлан байтақ киім сатып алғам. 13 сомға жаңа хром етік, 25 сомға жап-жақсы қамзол шалбар, 10 сомға бірнеше көйлек дамбал, 5 сомға әдемі кепке, 30 сомға шұға пальто. Нағашымның ақшасы өте көптігі үй тұрмысынан да байқалады. Орынборда комиссионный аталатын магазин болады. Оған бұрынғы байлардың неше түрлі ескілікті асыл бұйымдары түседі. Сондайларда алушылардың біреуі нағашымның әйелі. Ерінің Таня деуін қостап, ол кісіні бізде Таня жеңгей дейміз. Бұл үйдің орындықтары да, төсек орындары да, орамал дастархандары да, ыдыс аяқтары да өте көрікті. Нағашы жеңгейдің бір өзінің үстіндегі алтыннан, қымбат тастардан жасалған нәрселер мен жібектен, қымбат жүн матадан тіктірген киімдерінің ғана құны бір бай үйдің дәулетімен пара-пар болар еді. Өткен көктемнің қарсаңында ғана жібектен тоқылған үлкен кілемді Таня жеңгей комиссионныйдан 250 черноецке алып келді. Тағы бірдеңе сыртын қара көк шұғамен тыстаған жанат ішікті 150 червонецке алды. Осы екеуінің бағасы ғана 60 қойдың құны ғой. Ақшасы осынша көп нағашым Қырымға ала кету туралы маған ұсыныс жасаған. Көп шығынға түспейме нағашы ол, дедім мен. Атың барда жер таны желіп жүріп, асың барда ел таны беріп жүріп дегендей, деді ол.
Қайтем ақша шіркінді сандыққа жауып тастап. Миллиондап я миллиардтап ұстағандарға да опа бермеген ақша. Олардың қасында біздігіне тәйір. Дегенмен жолаушы шығып қайтуға жетеді. Нағашым Қырымды қанша мақтағанмен бар шығынымды өзім көтермек болғанмен менің барым келген жоқ. Несіне барам онда? Маған қазір бәтестен қымбат, бәтестен қызық не бар? Сирек болса да елден қатынасқан адамдардан естуімше ол аман сау, үйінде отыр. Мен кеткеннен кейін оны қысша киіндірген деседі. Өзінің жатып тұрып оқитын газет, журнал, кітап көрінеді. Самалық Сағынбаев уәдесінде тұрған сияқты. Мен үшін бе, әлде заңы солай ма, ол сасықты салықпен арасында сорлатып, әлдене салығын төлемегені үшін өткен қыстың бойында торғайда абақтыға жатқызған. Әлдегімі Орынборға қонып кеп, көктемде әрең босаған. Байтал түгіл басқайғы дегендей оның қазір жесір іздейтін, намысқа шабатын шамасы жоқ көрінеді. Бәтеске мен қыстай бірнеше хат жаздым. Олар қолына тимей ме, әлде теседе жауап бермей ме, ләммейм деген сыбыс жоқ. Қыс ортасында келіп кеткен Қайрақбайдың айтуынша, бәтестің өзі де маған қалыңдықпын дейтін сияқты. Ел де соны айтатын сияқты. Ендеше үндемеуі не? Не де болса барып білгім кеп, биылғы сабағымды бітіре сала әзірлене бастағанымда бәтестен хат кеп қалды. Біздің жатақхананың вестибюлінде үйдің қабырғасына іліп қойған, хаттарға арналған алфавиттік 10 шақты кассасы бар тақта тұратын. Маған деген хат Ж. Жәуттіковпін ғой, әрпінің кассасына түсетін. Бірақ ондай хаттар қашан келсе де маған тек Текебайдан ғана келетін. Әкемнің тапсыруы ма, әлде өз көкейінің итеруі ме, Текебай маған ай сайын бір хаттан жазатында отыратын. Сондағы хаттарында үнемі айтатыны бір ғана сөз: Малжанның амандығы ғана. Одан басқа түк жаңалығы жоқ, қызығы жоқ хаттарды оқи беруге ерініп, мен өзіме келетін хаттың кассасына кейде қарамай қоятынмын. Сондықтан Текебайдың көп хаты бірер айдың бойына алусыз жатып қалатын. Сол дағдымен кассама жоламай жүрген күндердің біреуінде әлде қалай қарай қалсам, ішінде конверт жатыр. Суырып адресіне қарасам, маған жазу бәтестікі, бірақ аты жоқ. Жалма-жан ашып жіберіп қарасам, рас, бәтестің жазуы. Аяғына қарасам, ақ ботаң деп қол қойған. Ол бәтеске менің ғана таққан атым. Осының бәрін көргенде не істеуге білмей қалсам керек, суырған хатты оқымастан конвертіне қоса кеудеме қайта-қайта баса беріппін. Осы халде менің қаншалық тұрарымды Құдай білсін, егер нақту сыртымнан оның не деп қосарлана айтқан дыбыстар кенет естіле қалмаса. Жалт қарасам, мектептес бірнеше бала, хатты олардан қызғанғандай жүгірі жөнеліппін. Сол бетіммен бөлмеге келсем, сәті түскенде жан жоқ екен. Кеудемен басып келген хатқа қарап едім, бәтестің өзі сияқтанып кетті. Мен оны сүйіп алдым. Сол қалпыммен де біраз тұрармын, қайтарем, егер осылай қарай келе жатқан әлдене балалардың дыбыры естілмесе. Хатты олардан да қызғанған сияқтанып, жетіп үлгірмей оқып тастауға жұмылдым. Әкем мені Бөкенжан деп атайтын білесіздер. Бәтеске осы сөздің басы ұнап, мені Бөкен дейтін. Ол мына хатында да Бөкен деп бастап, аяғына жанын тіркеп Бөкенжан деп жазыпты. Хатты ол өзім жазатын хаттардың конвертінде көрсететін нағашымның үйіне емес, көшесін, нөмірін атамай, тегі оны хабарламаған болуым керек. Мектептің атына ғана жолдапты. Сонда да хат тура келіп дейді. Оқи бастасам сөзі былай. Бөкенжан, қыстайғы хаттарының бәрінде алдым. 17 хат. Одан көп болса өзің білесің. Ойларыңа жауап қайтармаған бірінші себебім, хаттарыңа қарағанда және Қайрақбайдың айтып келуіне қарағанда оқуың жақсы кетіп баратқан көрінеді. Сондықтан хатыммен ала көңіл етпейін деп ойладым. Екінші себебім, хат жазғанда не айтам? Енді міне себеп табылып отыр. Қайрақбай әкеп көрсетті, жуық арада әке шешеңнен хат кепті. Сонда нағашың биыл жаз Қырымға саяхаттап келмек боп, бүркітті ала кетейін десем, барғысы келмейді. Жобасына қарасам, қалыңдығын көріп қайтуды ойлайды. Бұны істесе, ержете бастаған қызға елігем деп, әрі оқуынан қалып қою мүмкін. Әрі ел арасында тағы да қаңқу көбейіп, ағайын араздасуы мүмкін. Бұл сөздерді өзім айтуға бата алмайым. Жастығына қарамай балаң бір бет. Ұнатпаған ісінде қауып тастайды. Осының ретін өзің келтірде, балаңды биыл елге бармайтын ет депті. Мен нағашыңның осы сөзін түгелмен мақұлдаймын. Менен қорықпа.
Самалық Сағынбаев дейтін осы елдің салығын жинаушы адам, сен біздің үйден соңғы рет аттанғанда, қорықпа, ешкімге де тегізбеймін деп уәде берген екен ғой. Сол сөзін маған да айтты. Мен өзгеге сенбесем де оған сенем. Себебі бұл арадағы елде тұратын бай атаулының қазіргі құдайы да патшасы да сол. Сасық қайыната болмысымызды қыстай абақтыға отырғызуын естігеніңді хатыңнан көрдім. Сонда жас қызға құда түсіпсің деп мен үшін де қатты қыжыртса керек. Содан зәресі ұшқан ба немене, бұрын ара-тұра келіп кететін ол абақтыдан кейін ат ізін салуды қойды. Самалық бірде менің көзімше әкемді де қыжыртып, мына балаң бесікте жатқанда сасық құда түсіпті ғой, жасы отау иесі болуын ғана күтіп жүр деседі. Оған да айттым, саған да айтам. Бақтарыңа совет өкіметі құлап қалса сөз жоқ. Әйтпесе 18 жасқа келмей қызыңды ұзата алмайсың. Осы елден кетіп қалмасам, бақылаушың өзің болам. Мен кеткенмен үкімет кетпейді. Тырп етіп байқаңдар, не көрер екенсіңдер дегені. Әкем осы сөздің өзінен жерге кіріп кете жаздап, ертеде қазақшылық болғаны рас шырағым. Енді баланың иесі мен емес, үкімет екенін білем. Заң не айтса сол болады деген. Айтқаны жақсы дегенде ұялсам да шығып кетпей отырып алдым. Бұрын бұл құдалықтың арты неге соғар екен деп қорықсам, енді қорықпайым. Ал саған биыл жаз келме дейтін себебім, қайталап айтайын, нағашыңның сөзін қолдауым. Алдағы қыста бұл оқуын бітет деп жазасың. Аманшылық болса, елге сонда бірақ қайтарсың. Егер бұл сөзді тыңдамай келіп қалдың бар ғой, сен іздеп бара алмайтын әлде қайда кетем де қалам. Оған да келдің бар ғой, тілдеспей қоям. Хаттың осы жеріне келгенде қалшиып тұрып бұнда қаппын. Өйтпегенде ше. Ең алдымен қыз жазатын хат па осы? Және әлі бетпердесі бүтіндейтін жас қыздың хаты ма? Бұл өткіліктен өтіп алды дейтін қыздың ғана аузынан шығар сөз емес пе? Мұншама ақылдымсып, мұншама батыл және салқын жазған хатын Бөкенжан деген тәтті де ыстық та сөзбен неге бастаған? Хатқа қарасам ар жағында бірталай сөз тұр. Тағы не айтқан екен деп көзімді салқындау жүгіртіп ем, күткен жылылығым енді ғана шырай бастады. Бұл сөздерім сені өкпелетуі мүмкін, сүйікті Бөкен. Оған жан деген сөзді босқа қосып отырған жоқпын. Қазақ қызды 13-те отау иесі дейді. Мен қазір 14-ге шықтым. Әлде баламын дегенмен 14-те де адам өз болашағын ойлай бастайтын сияқты. Қиссаларға сенсек, адам бесіктен аяқ сүйе бастайтын көрінеді. Менің махаббаттық сезімім бесікте емес, сарғопаның үстінде қыраулы қыста тұтанып кеткен сияқты. Содан бері ол ай сайын, күн сайын, сағат сайын емес, минут сайын қызына түсіп келе жатқан сияқты. Бұған дейін іште ғана өршіп келе жатқан бұл ыстық сезім сені енді көрсем лап ете түсетін сияқты. Онда не болмақ? Аз уақыт сезімімді ақылға жеңдіріп көрсем, бұлай жалындау екеумізге де әлі ерте сияқты. Бұрынғы ғашықтар қосыла алмаймыз деп қорықса, бізде ондай бөгет жоқ сияқты. Ендеше неге асығамыз? Атамыздың сабыр түбі сары алтын, сарғайған жетер мұратқа, сабырсыз қалар ұятқа деген даналығын неге ескермейміз? Себепсіз сабырсызданбайық, Бөкенжан. Ұятқа қалдырар ол. Одан да сен биыл жаз елге келмей, алдағы қыста оқуыңды аяқта. Мүмкін жаңа оқудың сапарына алдағы жылдың жазында бірге аттанармыз. Ақ ботаң. Ал енді мықты болсаң, осы ұсынысты қабылдамай көр. Талай рет толғағанмен, бәтестің сөзіне еріксіз бағындым да, хатпен өзіне хабарлап, жаздай мектептес балалармен пионерлер лагеріне кеттім де, көз оқуыма оралдым. Ішімде бәтеске деген сағыныш отым лаулай тұра, сабырым жұқара түссе де, мен бұл жылдың да сабағын көңілдегідей оқып кеттім. Класта отырудан, сабақтарды пысықтаудан, ұйқы мен тамақтан басқа уақыттардың бәрін мен орыс әдебиетінің кітаптарын оқумен өткіздім. Сонда маған шығармалары ерекше ұнайтын адам Михаил Юрьевич Лермонтов. Әсіресе оның біздің заманның геройлары деп аталатын ұзақ әңгімесі. Бұл әңгімеге менің қызыққандығым сондай, әлденеше оқып, басынан аяғына дейін түгелмен жаттап алдым. Өтетін себебім, Печориннің мінез қылықтарындағы кейбір жағдайлар менің алдағы өмірімнің үлгісі сияқтанып кетеді. Сондай бет алған жағынан қайтпайтын адам болуды арман ете бастаймын. Бәтес кейде менің көзіме Белла сияқтанып кетеді. Осындай ұқсастықтар тапқан Бәтеспен екеуміздің ілгергі күндердегі тағдырымыз қандай боларына көзім жетпейді. 1925 жылдың көктемінде басталды.
Осы кезде Қазақ автономиялы республикасына, бұрын Түркістан аталған республикадан, халқының көпшілігі қазақ саналатын Жетісу мен Сырдария қосылатын болды. Бұған дейін Қазақстанның астанасы болып келген Орынбордан республика орталығы Ақмешітке көшетін болды. Үлгілі тәжірибе мектебін биыл бітіретін маған біреулердің беретін ақылы: Орынбордағы раффактың 3-ші курсына түсте, 1 жылда бітірде, ар жағында ұнатқан қалаңдағы жоғарғы мектептің біріне кетті. Бұл қонымда ақыл сияқтанғанмен, көшкен республиканың жұртында қалғым келмейді. Қайда баруды нағашыма ақылдассам? Өзіңнің қайда барғың келеді? Деп сұрады. Қайдам, дедім мен. Республика астанасы болатын Ақмешітке барса қайтер еді? Ол қалада бірнеше техникум бары рас, деді нағашым, аз уақыт ойланып. Бірақ 6-шы класты бітірген баланың және сен сияқты орыс тілін жақсы білген баланың оларға түсудің қажеті жоқ. Техникумды бітіру біразға дейін қолды да уақытты да байлайды. Қазақтың осындағы педагогикалық институты биыл Ақмешітке көшпек. Бірақ сабағының бәрі қазақша жүретіндіктен, қазақ тіліндегі оқулықтың әлі жеткіліксіздігінен бұл институттан қажетті білімді ала алмайсың ғой деймін. Ал сонда қайда баруға болады? Меніңше Ташкентке. Онда Инпрос аталатын педагогикалық институт бар. Мұғалімнің бәрі де сайдың тасындай, Москваның, Қазанның, Саратовтың университеттері дегендей ірі оқуларды бітіріп, әртүрлі мамандық алғандар. Олардың лекциялары талай қалың кітаптарға татиды. Ондай институтқа мені ала ма? Себепкер біреу болмаса, әрине алмайды, деді нағашым маған қарап қойып. Сондай біреуді табамыз да. Кім? Мәселен, 1921 жылдың аштығында Семей жақтан жәрдемге келген көп малды біздің торғайға әкеп тапсыратын Маутбаев Жүнісбекті білесің бе? Білем. Ташкендегі институттың бастығы сол. Алаштың ең қадірлі азаматының бірі. Соған записка берсем, алынасың да қоясың. Ұзын сөздің қысқасы, үлгілі тәжірибе мектебін барлық сабақтан да жақсы бітіріп, зачеттік книжкемді нағашымның запискасын қалтама салдым да ауылға қайттым. Біз 2 кісі бірге аттандық. Биыл киноны бітірген Мүсәпір Пұсырманов және мен. Біздің ауылға 2 жол апаруға тиісті. Бірі Кинель, Челябі арқылы Қостанайға пойызбен жетіп, одан әрі Әулиекөл арқылы атпен кету. Енді бірі баяғы нағашыммен оқуға келетін жазғының жолы. Бастапқы жолмен барсақ, біз ауылға тез жетеміз, және оның бейнеті де азырақ. Сонысын біле тұра, мен соңғы жолмен кетуді ұйғардым. Ондағы ойым, Бәтеске өз ауылымнан емес, Орынбордан әдейі арнап бару. Мүсәпірді ерте аттанатын себебім біріншіден Орынборда екеуміз туыс боп, менімен ол бөле ғой. Жүрдік. Екіншіден оның қолында Жолшыбайға елден тегін ылау мінетін қағазы бар. Суыт жүрген ол екеуміздің көзімізге Қызбелдің белесі 10 шақты күнде әрең шалынды. Біздің арнаның даласы сағымды келетіні белгілі. Торғай ойпаты аталатын өлкені бір кезде теңіздің түбі болыптымыз деген сөз бар ғой. Соның растығына көзім осы жолы тіпті жете түскендей болды. Кең ойпатта толқыған бұйра сағым қазір шынында да шексіз теңізге ұқсайды екен. Қызбел соның бетінде қалқып келе жатқан зор кемеге ұқсайды. Ашық күнде алыстан бұлдырап көрінетін кеме сияқты Қызбел де көзімізге тым жырақтан бұлдырап ұшырай кетті. Әуелі менің көзіме кеменің діңгегі сияқтанып, Қызбелдің қыз емшек аталатын 2 шоқысы шалынды. Шоқыға біз ұмтыла жүрген сайын бойы үлкейе берді де өзі алыстай берді. Біраздан кейін ол бұлдыраған тазына мазақ қылған түлкі сияқтанып, құйрығын шалдырмай сілемізді қатырды. Бұл созбақтау, құлағын қатайта түскен домбыраның шегіндей менің шыдамымды сірестіре керіп, үзіліп кетерліктей дәрежеге жеткізді. Бірақ бұл сырымды мен Мүсәпірге айтпаймын. Себебі Бәтес туралы ойымды оған Орынборда білдірем деп, оның нағашыма айтып қойғаны бар. Содан бері мен оған сыр айтқан жан емеспін. Мына жолда мен оған түпкі сырымды шешпегенмен, адамның сыртқа шықпас іші бар ма? Оны жасырар адамның күші бар ма деп, Сұлтанмахмұт Торайғыров айтқандай, осы жолмен неге келе жатқанымды Мүсәпір аңғаратын сияқты. Бірақ бұл жайда өкпелегенімді естігеннен кейін бірдеме деуге бата алмайтын сияқты. Мына құрғырың жеткізбеуші ме деп жүрген сайын жақындай түскенмен, денесіне тартпай шыдамымды үзуге жақындаған Қызбелді сөксем, «Нен айтасың?» дедім Мүсәпір елеңдей қап. «Сонау Қызбелді айтам да,
Төбесі көрінгелі қашан 3-4 күннен бері жеткізбей әуре қылды ғой өзі. Неге асығасың, деді мүсәпір маған тағы да жымия қарап. Көмекейінде тұрған сөзді сезе қойдым. Ол жайда кеңескім келмеді. Мүсәпірдің бет қимылын билеп алудың оңай екенін жоғарырақта естеріңізге салғам. Бұл жолда соны істеп мүсәпірдің жымиған кескініне түйіле қарай қойып едім. Ол беттегі күлкісін жинап ап, менің бұл тақырыпта кеңескім келмейтінін сезгенде үн-түнсіз отыра қалды. Осылай іштей арбасумен келе жатып, бұзауқақта отырған бәтестің ауылына жақындағанымызда аңғармай да қаппыз. Таныс жер, таныс ауыл, таныс үйлер. Мұңлық зарлық аталатын қиссада Шаншар атты ханның баласы болмайды да, қыздың 60-шы тоқал алып, сол бала көтереді. Баланың туар шағында бұрын үйінен жас нәресенің даусын естімеген Шаншар, кенет естісем жүрегім жарылып кетер деп, 40 уәзірін алып аңға кетеді де, ордасынан шүйінші әкелетін хабар күтеді. Осы қиссаны оққанда Шаншардың орнына менің жүрегім жарылып кете жаздап, хабар алғанша Шаншардан бұрын мен асыққан едім. Бәтеске жетуге асығуыммен салыстырғанда, ол асығуым асығу емес екен. Енді байқасам, тарсылдай соққан сағынышты жүрегім қит етсе жарылып кетерліктей. Сонша асыққан көңілмен атты төпелей айдап, бәтестің ауылына таянсам, әлденеге жым-жырт. Үйінің қасына келсем, қиқымның өзіме таныс қабағын қара қаншығынан басқа жан мақұлық қарсы алмайды. Әуелі шәуілді үйіріп шыққан қаншық арбамның қасына шауып келді де, қауіп тастарлықтай ұмтыла беріп, мені көрген соң құйрығын бұлғаңдата еркелеп қоя берді. Бұл үйде мені осыдан басқа қарсылар жан болмағаны ма? Атымыз қиқым мен Мәмбет үйінің арасына кеп тоқтағанда да ешкім көріне қоймаған соң, арбадан түсер түспесімді білмей отырып ем, маған қарайлады ғой деймін. Серіктерім де орындарынан қозғалған жоқ. Қиқымның үйінен басына жеңіл орамал байлаған көйлекшең Қалиса шыға келді. «Апыр-ау, аманбысыңдар?» дедім мен, арбадан қарғап түсіп. «Аманбыз», деді Қалиса, менің үрейлене берген сұрағыма таңданған кескінмен. «Жандар қайда бұл үйлердің?» «Бәрі де аман, бәрі де орнында», деді Қалиса жымиып. «Олар қайда сонда?» «Әуелі амандық саулыққа келейікші», деді Қалиса маған қолын ұсынып. Мен де қолымды ұсындым. «Сау саламат қайттың ба?» «Шүкіршілік», дедім мен. Бұрынғыдай бас салып сүйейін десем, көрмеген 2 жылда соқтауылда жігіт боп кетіпсің ғой. Сонда да төсіме басып амандасайыншы. Ауылдан кеткелі бойымның қанша өскенін Қалисамен құшақтасқанда ғана аңғардым. Ол бұрын менен әлде қайда ұзын сияқты еді, енді әлде қайда төмен. Құшақ жазғаннан кейін, серіктеріме де амандасқаннан кейін, «Ал, жүр» деп Қалиса өз үйін нұсқады. Мен оның қалай «Бәтестің үйіне кірмейміз бе?» дегендей кескін білдіріп ем, өз ұсынысын қайталағандай, Қалиса маған серіктерімен жасырып көзін қысты. Бір гәп барын жорамалдағанмен серіктеріме «Кәні, жүріңдер» деп қиқымның үйін нұсқап, олар беттей берген шақта ере бастап ем. «Қонақтар кіре берсін», деді Қалиса маған. «Сен аз уақытқа іркіл». Кішкене ғана сөз бар еді. Серіктерім қиқымның үйіне кіргеннен кейін «Еркежан жолаушылап кетті», деді Қалиса. «Қайда?» «Жеңешемнің төркініне». Баяғыдан бері ойында жоқ жеңешемнің биыл қалайша төркіндегісі келе қалған білмей, өзде көп мүлікпен ырғап-жырғап кетті. Қайтқанда да ырғап-жырғап әкеледі ғой деймін. «Онысын қоя тұр Қалеке», дедім мен. «Бәтестен басқа кімді ертті қасына?» «Біздің үйдің кісісін, Сейілді, тағы да біреулері бар». «Бәтес маған ештеңе демеді ме?» «Мына бір тілдей қағазды қалдырып еді», деп Қалиса орамалының бұрышындағы түйінді шешті де, жұмарланған қағазды алып берді. Оқысам, «Бөкен» деп жазыпты қарындашпен. «Расы ма, әлде сенің келетініңді сезіп қашты ма?» Әжемнің төркіндегісі келе қап, мені де ала кетті. Бармаймын деудің ретін таба алмадым. Ол кісінің төркіні Тройска қаласының маңында көрінеді. Түйемен және атпен салт баратын кісіге көп күндік жер деседі. Барған соң да біраз күн жататын түрі бар. Орынбордан шығар алдында жазған хатын келген. Тосам дегеніммен тоса алмадым. Өкпелеме. Уақытың болса күт. Ақ ботаң. Өкпелемейтін сөз бе бұл? Өкпелегенімді кескінімнен аңғарған Қалиса шешендігіне сап қанша маймаңдағанмен бір сөзі де көкейіме қонған жоқ. Қалиса маған әуелі «Бұнда біраз боларсың» деп, менен «Қазір жүрем» деп кескінді жауап алғаннан кейін, «Тым болмаса бүгін жатарсың» деп, оған да көнбейтін қалпымды көргеннен кейін, «Бір қозы сойдыра қояйын, сон жеп аттан» деп, оған да ризаласпағаннан кейін, әуелі
Еркежаннан басқамыз саған кісі емес екенбіз ғой деп өкпелеп, бұл сөзден мен оны жеңгеннен кейін ендеше жаз бұл араға бір соқпай кетпейді ғой деп ойлап, есің алсаң ескі асыңнан сақта дегендей, қысқы соғымнан сыбағаңды сақтап жүрем, соны жеп кет деп бізді асқа еріксіз қаратты. Қалиса мен менің әңгімеме араласпай салғырт тыңдап қана отырған мүсәпір сусындағаннан кейін ас піскенше ауыл аралап келейін деп кетіп қалды. Қалисаның қолынан тәтті қымызын ішіп, сусынды қандырып, бәтестің кетіп қалуынан тұтанған ашуымды аз да болса да бәсеңдеткеннен кейін, Мәмбет үйінде кім барын сұрасам, Жәния, Кәкен және бір жалшы жігіт қапты. Мәмбет былтырдан бері менің әкеммен сауда дос боп, біздің ауылда ашылған дүкеннен бір пәшік есебінде бұйымдар алады дегенде, елді қыдырып жүріп сатады екен. Ол қазір сол жұмысымен кеткен екен. Қалисадан естіген тағы бір жаңалығым, Мәмбет үйі өткен жылы енші алысып екіге бөлініпті. Қарағыз, Бәтес, Сейіл бұрынғы үйлерінде қалыпты да, Мәмбеттің өзі, Жәния, Кәкен үшеуі отау боп оңаша шығыпты. Онысы нес десем, жалғыз қожатам үй емес, олай бөлініп отырған, деді Қалиса. Бұл елде екі қатыны бар байлардың бәрі де сөйтті. Неге? Әрі қазір екі қатын ұстауға заң жоқ екен ғой. Әрі байларға деген алым-салық көбейіп тұрған жоқ па қазір? Малды тұтас ұстағаннан екіге бөлсе, салығы жеңілдеу келеді дейді. Сонда қалай бөлінді бұлар? Сотпен. Былтыр осы ауылға көшпелі сот келгенде, молдағам екі қатын ұстауға заң жоқ, және үлкен қатыным сүймей алғаным еді, және өзі қартайды, өзі тыйышсыз, сүйіп алған кіші әйеліме күн көрсетпейді, сондықтан одан бөлінем деп арыз беріпті. Сот сеніп пе сол арызына? Судья өзінің ескі досының бірі көрінеді. Молдағама арызды осылай бер деп үйреткен өзі көрінеді. Содан сот ол үйді екіге бөліп, барлық малын қақ жарғанда тастаған. Сонымен малдары тұтас тұрған бұрынғы шағында үстеме салыққа іліккен ол үй екіге бөлінгеннен кейін ол салықтан құтылған. Үйлері бірге ме, басқа ма? Байқамадың ба? Үлкен үйдің ар жағында кішірек қоңыр үйде. Отау сол. Аха, сонымен шынымен бөлініп кетті ме бұлар? Бала екенсің ғой, тәйірі, деді Қалиса кейіп. Өкіметке жасаған қулық емес пе? Сырты бөлек, іші бірге. Түсінікті. Үлкен үйінде кім қалды? Бар жаны жолаушылап кеткенде? Тоқал мен Кәкежан. Отауға өзің білетін жалшы Қайназар қонып жүреді. Олар неге көрінбейді сыртта? Тоқалдың жұмыстан қалжырап жүретінін білесің. Екі сауынның арасында мызғып алса, бір жыл тыныққандай болмай ма ол байғұс? Биені сеңгелердің алдында ғана сауып қайтқан, демалып жатқан болу керек. Кәкежанның маубас екенін білесің. Шалшы түсте бірге бір ұйықтап алмаса көңілі көншімейді. Жатқан болар әжесінің төсегінде далиып. Қайназардың қайда екенін білмеймін. Жәнияның Бәтеске туған шеше екенін білетінмен оған аздап іш тартатынмын да. Бәтесте менің жақсы көруімді сезетіндей ол да маған жылы ұшырайтын. Және үнемі жұмыс басты боп үндемей жүргенмен тілдесе қалсаң ақыл есі адам екендігі байқалатын. Сондықтан ас піскенше оған амандасып келмек болдым да тысқа шығып кеттім. Қалиса ас жабдығымен үйінде қалды. Жәнияны үлкен үйінде болар деп кіріп барсам, жан адам көрінбейді. Оң жақта шымылдық түсірулі тұр. Оның ішінде әлдегімнің сыбдыры мен сыбыры сезіледі. Біреу бар ма дегендей шымылдықтың аяқ жағынан қарасам, жамылған көрпе астынан әлдегімдердің аяғы көрінеді. Сол арада бейбастығым ұстап кетіп көрпені жұлып алсам, астында Кәкен мен мүсәпір жатыр. Олардың орнына өзім ұялып қалғандай болдым да көрпелерін қайтадан айқара жабасап, иттер-ай деп шығып кеттім. Есіктен мен шыға бергенде отаудың есігінен Жәния да шыға берді. Киім-кешегі де, кескін кейпі де баяғы қалпынан өзгермеген. Келгеніңді көрдім Бүркітжан, деді ол маған қарсы жүріп. Алдыңнан жүгіріп шығатын ақботаң болмаған соң, не бетіммен көрінейін деп жүгіре шыға қойған жоқпын. Сағындырып көрініп тұрсың, келші, киімімнен жеркенбесең бауырыма басайын. Ол да мені құшақтай алды. Мен де оны құшақтай алдым. Не деген мейірімді жылы құшақ еді. Осы қалпымызда ұзақ тұрып қалар ме қайтерек, егер Қалисаның шақырған даусы естіле қалмаса. Құшағымызды жазсақ, Жәнияның көзінен жасы тамшылап тұр екен. Менің де көзіме жас кеп қалды. Амалсыз кетті, деді Жәния, көйлегінің жеңімен жасын сүртіп. Артына алаңдап кетті. Сағынғаны керемет. Одан әрі кеңесуге Қалиса таянып қалды. Қалисаның асын ішкеннен кейін бұл ауылдан салт түрінде алған алаумен мүсәпір екеуміз жүріп кеттік.
Мінген аттарымызды ілгергі ауылдан алып қайтпақ боп, қасымызға құнан мінген ересектеу бала ерді. Көптен салт мінген біз шауып көрсек, мүсәпірге тиген ат ұшқыр, менің атым шоқалақ. Жарысқанда артта қалуға намыстанғаным ба, әлде салт атты жатырқап қалуым ба, біраз жер тақым жазғаннан кейін мен атымның басын іркіп аяңға түсірдім. Ұзаңқырай осып кеткен мүсәпір мені ойқастай шауып тосып алды. Құнанымен соңымыздан далақтап шапқан бала маған мүсәпірден бұрын жетті. Ол өзі бір қушеке зәршөт екен. Мүсәпір келгенше қулық айтып мені біраз күлдірді. Аяңдап қатар жүре бастаған мүсәпірмен қалжыңдасқым кеп, манағы кәкеммен екеуінің үстінен түскенімді айтып ем, бұлайша сабырлы мінезді жігіт сияқтанып жүретін оның жатып тұрып ашуланғаны бар емес пе? Бір ашуланып алса көпіріп болмайтын көк долы екен ол. Сонысына мен де қития қап екеуміз ал кеп ұрсыс. Сөйтіп келе жатқанда бәтеске тілі тиіп, оны да кәкеннен кем қап жүр дейсің бе? Дегені. Періштедей таза көріп жүрген бәтесті бұлай деуі кеудемді оқтай атып жіберіп, лап ете қалған намыстың екпінімен не дейсің? Дедім. Арамыз құлаш бойындай алшақтау келе жатқан мүсәпір жаққа атымның басын икемдей беріп. Дегенімді естімедің бе? Деді ол мені. Жақындатқысы келмегендей атын деді. Мә саған естіген деп атымды тебініп жіберіп, мүсәпір жылсып үлгергенше жолдағы жуан қамшымен бастан айқыра тартып кеп жіберді. Тағы да тартып жіберуге сермеген қолым мүсәпірге жетпей қалды. Аты жүйрік ол озыңқырай бере берді. Сонда да жібергім келмей атының қолым іліккен құйысқанына шап бере алып, құйымшақ тұсына қонып қалды. Тарпаңдау ат үркіп мөңкімегенде әрі қарайда жылжып үлгірермем, қайтерем, оныма тәңірім дес бермей сырғып түстім де қалдым. Жалма-жан құлаған қалпынан оңыла беріп, орағыта шауып жақындаған мүсәпірдің кескініне көзім түссе, самайынан жолақтана аққан қаны иегіне шұбырған екен. Айбат шегіп анатайдан тоқтаған ол, ішің күйсе тұз жала деді маған, бетінің қанын алақанымен сүртіп, анадайдан айғайсап. Оған да менің қолым сенен бұрын жеткен. Ол атының басын кірт бұрды да құдайда шауып тартып отырды. Қап әттеген ай деп өкіндім мен. Аттың нашарай, әйтпегенде екеуміздің біріміз ғана тірі болатын ек. Амалым құрып тұрған маған серік бала атымды ұстап әкеп берді. Оған дейін мүсәпір алыстап кетті.